Ақтөбеде індет жоқтырған үшінші тұрғын анықталды. Ер адам 13-19 наурыз аралығында Мысырда демалған. 19 наурызда Алматыға жетіп, 20 наурыз күні Алматыдан Ақтөбеге ұшып келіп, үй карантинінде болған. Қалаға ұшып келген кезде ол адамнан сынамалар алынған, бірақ теріс нәтиже көрсеткен. Ал 29 наурыз күні қызуы көтеріліп, тамағы ауырып, үйіне жедел жәрдем шақыртады. Одан бірден анализ алынып, індет анықталды деді. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде өткізген онлайн брифингте облыстың денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев. Айналасында болған, байланыста болған адамдардың барлығы нақтыланды. Үй жағдайында анасы, ол да қазір провизорлық госпитальге салынды және мына Алматыдан келген кездегі самолеттің бортында болған бірге 21 тұрғын барлығының қай жерде екенін нақтылан, олардың барлығы қазір оқшауланды. Енді ары қарай да бақылау жүргізіледі. Әсет Қалиев турист үй карантинін бұзбаған деп сендіріп отыр. Сонда да жасырын жаудың қай тұстан тап берері белгісіз. Қазіргідей жағдайда қауіпсіздік шараларын қатаң ұстанған абзал. Облыстың бас дәрігері ерекше режимнің талаптарын орындауды кезекті рет ескертті. Біз той жасап та үлгереміз, қыдырып та үлгереміз, демалып та үлгереміз. Сондықтан осы мерзімді қазір шыдамдықпен бүкіл жаңағы шектеудің барлығын қабылдап, заңға бағынып, тәртіпке бағынып орындау керек. Біз бұл эпидемияны жегеміз, тоқтайды таралуы, бірақ эпидемия қанша уақытқа созылып, қанша шығынмен біз осы эпидемияны тоқтатамыз, оның барлығы әрбір біздің тұрғынға байланысты. Егер әр адам осы тәртіпке бағынып, кеңестерді нақты орындайтын болса, эпидемия тез тоқтайды және минималды адам шығынымен осы жаңағы коронавирус инфекцияның облысымызда таралуына жол бермей, жеңіске жетуге мүмкіншіліктеріміз бар. Ғалымдар әлі танып біле алмай жатқан бұл вирустың түр-түсі, сипаты күн сайын өзгеріп жатыр. Мәселен, бастапқыда адам ағзасынан анықталу уақыты 10-14 тәулікке дейін делінген еді. Енді инкубациялық мерзім 1 айға дейін де болуы мүмкін екенін растайтын деректер бар. Сондай-ақ дәрігерлердің күдікті адамнан сынаманы бірнеше қайтара алуына тура келеді. Өйткені бірінші, тіпті екінші, үшінші ретте анализ теріс нәтиже көрсетуі мүмкін. Бірақ кейбірінде одан кейінгі алынған сынамалардан ауру екені анықталып жатыр. Қазір облыста 225 тұрғын оқшауланған. Инфекциялық госпитальда 32 тұрғын жатыр. 535 адам үй карантинінде. Барлығы да дәрігерлердің жіті бақылауында. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.